Қарағанды облыстық мәслихатының депутаттары аймақ басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен кезекті отырыс жиынын өткізді. Бұл жолы халық қалаулылары білім мәселесін көтерді. Аймағымызда мектеп ғимараттары ескірген, заманауи құрылғылар алынбаған. Балабақша кезекте тұрған бүлдіршіндер саны да көбейіп барады. Жезқазған мен Сәтбаевта жаратылыстану пәндерінің мұғалімдері жетіспейді және кәсіби мамандар да аз, дейді депутаттар. Аймағымызда жедел арада 5 мектепті жаңадан салып бітіру қажет. Осынау білім ордалары министрліктің қолдауымен мемлекет қаржысына Қарағанды Теміртау Саршығанда тұрғызылуы тиіс. Ал мектептерге жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін 19 миллиард теңге керек. Өңірде жалпы 7800 оқушы оқуы тиіс, 10 мектеп жетіспейді. Жекеменшік мекемелер мемлекетпен бірлесіп 13 балабақша ашқан. Линолеумдердің барлығы скотчпен жапсырылған. Асханада жағымсыз иіс мүңкіп тұр. Құрылғылары ескі. Бұл мектеп Қарағанды қаласының орталығында орналасқан. Осыған қарап, өңірдегі басқа да мектептерді елестетуге болады. Аймақ басшысы мектептерді салуға және жөндеуге қаржы бөлу керектігін ескертті. Биылғы жылдың бюджеті есептеліп қойғандықтан ол қаражат келесі жылы бөлінбек. Депутаттар әкімді қолдады. Сондай-ақ халық қалаулылары мұғалімдердің айлығы аз екенін де ескертіп өтті. У молодого специалиста она равна 43 тысячи тенге. Жас мамандардың айлығы 43 мың тенге, тәрбиешілер 35 мың тенге, тәрбиешілердің көмекшілері 25 мың тенге алады. Облыстық мәслихатта Бұқаржа ауданы мен Абай ауданында елді мекендердің аумақтық ауысуы белгіленді. Енді Дубовка ауылы Абай ауданына қарайтын болды. Принято совместное постановление акимата. Облыстық әкімдік пен мәслихаттың шешімімен Қарағанды облысының Бұқаржау және Абай аудандарының аймақтық шекаралық бөлінісі бекітілді. Осы шешімнің негізінде Дубовка ауылы Абай ауданына берілді. Облыс әкімінің айтуынша, бұл мәселелердің барлығы халықпен кеңесе отырып шешілуі тиіс. Халық қалаулылары мен атқарушы билік алдағы уақытта бірлесе жұмыс жүргізіп, түйінді түйткілдерді оңтайлы шешу қажет, дейді аймақ басшысы. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда діни әдебиеттер рұқсат етілген жерлерде ғана сатылуы тиіс. Сондай-ақ бүгінгі таңда имамдардың заң тұрғысындағы білімдерін арттыруда маңызды болып табылады. Осы және өзге де мәселелер прокуратура қызметкерлерінің облыс имамдарымен кездесуі барысында талқыға салынды. Семинар-тренинг «Халық сенімі» жобасы аясында құзырлы мекеме мамандарымен ұйымдастырылды. Шараның мақсаты мемлекеттік дамудың негізгі зайырлық принциптері және дін мен дәстүрдің қарым-қатынасы. Сонымен қатар миссионерлік қызметпен айналысудың заңдылығын түсіндіру. Жиынды бастаған Қазбек би аудандық прокуратурасының маманы Самал Мұсаханова имамдардың заң тұрғысында біліктілігін арттыруға жетекендігін айтты. Ал облыстық діни істер басқармасының бөлім басшысы Серік Қуатұлы қаламыздағы мешіттердің коммуналдық мәселесін сондай-ақ діни әдебиеттерді дұрыс тарата білу шаралары мен рухани тақырыптарды мешіттен тыс мекемелерде сауатты талқылауды тілге тиек етті. Саяси ғылымдарының кандидаты Дастан Бақытбекұлы болса, аталмыш шараға өзге елдердегі діннің дамуы, халықтың өмір сүру жайын түсіндіру мақсатында слайд көрсетіп, имамдарға тереңдете айтып берді. Әр баяндамадан кейін имам молдалар тақырыпқа сай сұрақтарын қойып, тұшымды жауаптарын алды. Осы семинарларда көптеген жаңадан мысалы бір методикалар болса, немесе сондай тәсілдер болса, соның бәрін қазір политолог болсын, жаңағы келген болса өткізушілер осыны жан-жақты түсіндіріп, талқылаймыз.